Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушыларым. Бүгін біз 6-шы сынып математикасындағы 1-ші оқу тоқсанының 1-ші бжб-сын қарастырамыз. 1-ші келген есеп бізде мынандай пропорция берілген, осы берілген пропорциядан басқа да пропорциялар құрастыруымыз керек. Алдымен бұлай жасайық, осы тұрған пропорцияны мен мынандай қасиет айтайын. Пропорция негізгі қасиетін білеміз ғой, шеткі мүшелердің көбейтінісі ортаңғы мүшелердің көбейтінісіне тең болады, иә? Сондықтан мына жерде бізде ортаңғы мүшесі 7 мен 9 болып тұр ғой. 7 9-ның 63-ті ұмытпа. Яғни екі санның көбейтінісі тұрақты болып отырады. Екі шеткіні көбейткендегімен екі ортадағы көбейтінісі тең. Демек, осы 9 бен 7 қай жерде тұрса, шетінде де тұру керек, немесе ортасында тұру керек. Осыдан айырылмаймыз. Бірінші біз былай жасайық. Мына 7 мен 9-ды өзін қалдырайық. 4,5 мен 14-тің орындарын ауыстырамыз. 14-тің 9-ға қатынасы. Яғни, ештеңе ұтылған жоқ, біз қарап отырмыз. 7, 9-ның 63, мына екеуінің көбейтіндісі де бізде 63-ті береді. Әрі қарай, келесі. Енді былай жасаймыз. Берілген рамына жерде біз ортасындағын қалдырдық та, екі шеткін ауыстырдық қой. Енді ортасындағы екеуін ауыстырайық, 7 мен 9-ды ауыстырайық. 7, 9, яғни орындарын ауыстырамыз. Екі шеткіні қалдырайық. 4,5 және 14. 4,5. Тағы да 7-ні ортасында қалдырып, 7 мен 9-ды ортаңғы мүшелерге қалдырамыз да, енді 14 пен 4,5-ні орындарын ауыстырамыз. Неке қарап отырмыз, е? 7, 9-ның 63, мына жерде 7, 9-ның 63, 7, 9-ның 63, яғни біз осыға мұқият болуымыз керек, шатастырып алмас үшін, мінекей, мыналар шетінде тұрады, ортасында тұрады, мінекей, біз екі орын тұр. Енді біз былай жасайық, мына екі шеткі мен ауыстырып тұрдық, екі ортасындағын ауыстырдық қой, енді екеуінің орындарын ауыстырайық, мысалы 7 мен 4,5-ның орнын ауыстырайық. Тең мына жерде де 14 пен 9-дың орнына ауысады. Мінекей балдар, осындай қылып берілген пропорцияға басқа да пропорцияларды өстіп құруға болады. Бұл бізде бірінші есептің жауабына осыларды көрсетуімізге болады. Екінші есеп бізде былай берілген. Станокты сағатына 108 бөлшек даярласа, 5 сағатта орындайды дейді жұмысты. Ал егер осы станок сағатын 60 бөлшектен даярласа, тапсырма неше сағатта орындалады дейді. Бұл бізде екінші есеп. Демек, 108 бөлшектен дайындап отырса станок, онда ол жұмысты 5 сағатта орындайды. Ал станок сағатын 60 бөлшектен орындаса, онда ол қанша сағатта орындайды деп бізден сұрап отыр. Енді қарап отырмыз. Біріншісі, станоктың мощность дейді ғой, яғни күштілігі, мықтылығы ол 108 сағатына 108-ден. Ал екінші станок сағатына 60-ақ. Демек станоктың қабілеті төмен. Қабілеті төмен болып тұр. Ал ол кезде ол не істейді? Оның кететін уақыты көп болады. Яғни оңдаған қараған. Яғни бұлар бізде кері пропорционалға жатады. Демек кері пропорционал болатын болса, біз стрелканы қойдық бағыттарын әртүрлі. Қазір пропорция құрамыз 108-дің, осы стрелканың бағытымен құра берсек болады, 60-ға қатынасы, x-дің 5-ге қатынасы деп. Бұл пропорциядан x-ті тапсақ, 108 көбейту 5, бөлінген 60. 5 пен 60 қысқарып жіберсек 12, 108-ді 12-ге бөлсек бізде 9 болады. Демек жауабы 9 сағат. 9 сағатта бітіреді екен. Енді үшінші есеп. Велосипед доңғалағының диаметрі 40 сантиметр дейді. Яғни біз үшінші есептің астына жазайын. Үшінші есеп диаметрі 40 сантиметр дейді. Осы жерден радиус тауып жіберейік, бірден онда оның радиусы 40 сантиметр болса, мына жерге теңдік қоймауым керек, R тең 20 сантиметр деп қоя салайын. Әрі қарай. Велосипедтің доңғалағы 35 рет айналым жасайды. Доңғалағын білесіңдер ма, велосипедтің 35 рет айналым жасайды. Енді бұл айналым жасаған санды N деп қояқ. N 35 рет. N 35 рет айналым жасайды. Сонда ол қанша метр қашықтыққа барды дейді да, жаңа жүрілген неше метр қашықтыққа барды. 35 дөңгелек 35 рет айналғанда ол қанша қашықтыққа барды дейді. Яғни S-ті сұрап отыр. Бізден S-ті сұрап отыр. Мына жерде алдыменен біз былай жасайық.
бетсебеттің доңғалағының радиусы белгілі 20 сантиметр, соның ұзындығын тауып алайық. Мына жерде пидің мәнін есептің шарты бойынша беріп қойған 3/14-ке тең деп. Қазір енді есептейік. Алдыменен L-ды тауып алайық, немесе S деп алайық. S тең формуласы 2πr. Бұл шеңбердің ұзындығының формуласы. Әрі қарай S тең 2 көбейту пидің орнына 3/14 көбейтеміз. Сосын R бізде 20-ға тең 3/14 2-ге көбейтсек 6/128 шығады. 6/128 көбейту 20. Сонда 62/18-ді 2-ге көбейтіп тұрмыз ғой, 2 8 16, 2 4 5, 6 2 12, 1256 не болады, метр болады. Бұл біздегі сантиметр. 1256 сантиметр бұл дөңгелектің бір айналғандағы жүрген жолы. 6/128-ді көбейтеміз 20-ға, сонда 62/18-ді 2-ге көбейттік деп есептесек, өтір айырсақ 125/6 сантиметр болады. Бізде енді N 35 рет қой, S-ті табу үшін осы 35-ті көбейтеміз 125/6-ға. 4396 деп жазамыз. S-ті таптық біз, бұл бізде болды балдар, 4396, бұл бізде өлшем бірлік сантиметр. Егер осыны метрге айналдыратын болсақ, 1 метрде неше сантиметр бар? 1 метрде бізде 100 сантиметр бар. Сонда 43/196 метр болады. Келесі төртінші есеп, жер бетінде 280 километр ара қашықтық картада 3/15 сантиметр дейді. Ал қараймыз, жер бетінде 280 деп отыр, ол онда біздегі бұл төртіншісі ғой. Жер бетінде деген сөз нақты өлшем ғой, ол тең 280 километр. Картада ол сызықтық өлшемі 3/15 сантиметр. Есеп сұрап отыр, осы картада дейді 0/76 дециметр болатын болса, егер сызықтық өлшемі, онда оның нақты өлшемі қанша болады? Соны сұрап отыр, және масштабты сұрап отыр бізден. Ал есептері жауап берейік. Алдыменен біз былай жасайық. 0/76 дециметр сантиметрге айналдырсақ, мына жерден былай бетіп қой жіберейінші, теңдікті 7/16 сантиметр болады. Қазір бізге керек қой. Ал сызықтық өлшемнің нақты өлшемге қатынасы бізде масштаб деп аталады, білесіндер е? Екеуіз тұра берсін. Қазір енді біз алдыменен масштаб тұсындауыз, пропорция құрайық. 3/15 сантиметрге картадағы 280 километр сәйкес келіп тұр. Ал 7/16 сантиметрге қанша километр сәйкес келеді дейді, соны тап дейді. Бұл бізде тура пропорционал, яғни бірдей стрелка қойсақ, x-ті табамыз. X-тен 7/16-ны көбейтеміз 280-ге, бөлеміз 3/15-ге. Есептеп шығарсаңдар, балдар, бізде 608 километр болады. Мінекей біз бірінші сұраққа жауап бердік, яғни сызбада 0/76 дециметр болса, оның нақты өлшемі 608 километр екен. Қазір енді мына формуламен масштабты табайық. Масштаб тең сызықтық өлшем бізде 3/15, 280 километр. Енді балалар былай жасайық, 280 километрді сантиметрге айналдыруымыз керек. 1 километрде 1000 метр бар, 1 метрде 100 сантиметр бар. Сонда 1 километрде 100000 сантиметр болады. 100000 бізде 50 тіркеп қоямыз. 50 тіркедік пе? Неке болды, е? Әрі қарай, енді мына ондық бөлшекті біз 35 қыл жіберейік, е? 10-ға көбейтіп жіберейік, алымында бөлімде. Мына жаққа 28, өзінде 6 0 бар еді ғой. Соны тағы бір 0 қосылады, сонда 7 0. Так, үшеу тағы бір керек, е? Енді 35 пен 280-ді қысқартып жіберейік. 1 8. Сонда бірдің 8 миллионға қатынасы. Мына бізде масштаб берілген, масштабы 1-дің
8 миллионға қатынасына тең болды. Неке балалар біздегі осы бұжыбының бірінші бұжыбыға берілген есептер. Осында мен енді нұсқаға бөлген жоқпын. Мұна жерде өлшемдер әртүрлі болып келе береді. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі сабақтарға біз келесі 6-шы сыныптардың 2-ші бұжыбыларын, тұжыбыларын салып отыратын боламыз.